2024 жылы Сарқан ауданында 2 су электр станциясы іске қосылады. Бүгінге дейін құрылыс жұмысының 70% аяқталған. Бұл туралы аудан әкімі Ғалымжан Маманбаев баспасөз алаңында өткен есеп беру жиында айтты. Жалпы ауыл шаруашылық аймақ 2023 жылы табыспен шығып отыр. Аудан әкімі өткен жылға есеп берді. Айтуынша, қай салада да ілгерлеушілік бар. Мәселен, өнеркәсіп өндірісінде 10 миллиард теңгеге жоқ өнеркәсіп өнімі өндірілген. Аграрлық сала бойынша өндірілген өнім көлемі 65 миллиард теңгеге жеткен. Мәселен, ауыл шаруашылық паркын жаңарту мақсатында 3 миллиард 400 миллион теңгеге жуық қаржыға 128 дана ауыл шаруашылық техникасы сатып алынды. Жалпы мал басы мен егін шаруашылығында да түсім мол. Жергілікті диқандар былтыр 97 мыңнан астам гектарға соқа салған. Соның 65 мың гектарға дәнді дақыл себіліп, 170 мың тоннаға жуық астық жиналды. Жалпы несібесін жерден іздеген ағайын егіс алқаптарын жылдан жылға ұлғайтуда. Себебі бұл өңір түгін тартса майы шығатын құнарлы мекен. Халықтың әл ауқатын көтеретіні ауыл шаруашылық саласы. Өңдеу промышленность дейміз ғой. Соны көтеру бүгінгі күнгі біз 3-5% ғана үлесіміз облыстың экономикасына қосып отырғанымыз. Сондықтан бізге необходимо жаңағыдай инвесторларды тартып, мына промышленность көтеру. Өзіміздің алдымызға қойған планымыз 27 жылға шейін осы облыстың экономикасына мына өңдеу промышленности біз 10%-ға шейін апарсақ деген ойымыз бар. Оған бізде возможностьтің бәрі бар, инвесторларымыз да бар келіп жатқан, иә. Бірақ бұл временной матриске дейді ғой, кішкене бір жыл, екі жыл, 27 жылға шейін деп айтып тұрғаным жаңағы сол менің. Но бірақ 24 жылы біз міндетті түрде жаңағы 2 ГЭС қосылады и біреудің строительствосы басталады. Мақсат пен міндет межеленді. Саялы Сарқан ауданында биыл 2 су электр станциясынан бөлек Алмалы ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешені салынады. Сонымен қатар тау туризмін дамыту үшін Тополёвка, Кордон, Жалаңаш көл жолдарын жасауға 150 миллион теңге ақша бөлінген және Балқаш көлі жағасының аймағына инженерлік коммуникациялық желісі тартылмақ. Балқаш көлі 7 миллиард 800-ге ошке инфрақұрылымға ақша керек. Биылға 1 миллиард 428 миллион ақша бөлінді. Соответственно, биыл оның уже инфрақұрылымы бірінші болып жаңағы электроэнергия тартылады и водопровод тартылады. Инфрақұрылымға осы жерге жол апарып қойды 027 деген лепсі станциясынан Балқаш көлінің жағалауына дейін. Енді мына свет пен су барса, соответственно, инвесторлар бүгінгі күнге сұранып отырған инвестордың саламыз дегенін 13 миллиардтан асып отыр. Ол жаңағы үлкен зона болдықлар саламыз дегендер. Осының бәрі биыл басталады. Биыл көппалалы отбасылар мен аз қамтылған жанұяларды тұрғын үймен қамтамасыз етуге 10224 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Осы орайда 2023 жылы Нұрлы жер бағдарламасы аясында 2-5 қабатты 60 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы басталып, 2024 жылы қолданысқа беріледі. Жалпы өзге салада да өсім қарқынды, әйткенмен халықтың өмір сүру сапасын жақсартуда қолға алынуы тиіс іс аз емес. Елдана Серікбайқызы, Бағдаулет Бағдатұлы, Жетісу телеарнасы.